бұл жерде не ағып жүрсің? Сен не, есікті сындырдың ба? Сен менің көзіме шөп салдың ғой, Солай ма? Әлгі Әзиз деген әумесер ме? Өтірік айтып құтылып кетем деп ойлама. Мен бәрін білем. Сен мен сатқан екенсің. Рагоносистердің қатарына қосқан екенсің. Рахмет. Зонада пышақты қолыңа алдың ба? Оны суы керек дейді. Мен күнәлімін. Кешірші, мен шайтан азғырды, Ғабитжан. Мен шайтан азғырды, кешірші мені. Кешірші мені. Мен сен махаббатыңа зәру емес дедім. Мен келе сала ажырассақ, ештеңе болмас еді. Ал сен бір қолыңды бүгіп алып, іштей. Мені келекеткің келді. Мені сыйламағаның ғой. Ал түрме мені адамдармен қалай сыйласу керек екенін үйретті. Жоқ, Ғабит. Мен сені ант етейін сыйладым, мен сені сыйлаймын да. Әлі де сыйлап өтемін. Тек мені кешірші, өлтіре көрмеші, Ғабитжан. Шапша аузыңды. Сыйлаймын дейді ғой. Өтірікпес пе? Ана жолы соқтарды апарған кезде ары бері қобала сияқты жүгірттің. Не? Маған билігіңді жүргізейін деп пе едің? Құдай, ол соқтардың сұрау өтіп кеткені рас қой, енді мен сұрау. Не деп тұрсың, өтпейді қазір. Ғабитжан, мені өлтіре көрмеші, енді қайталанбайды. Кешірші мені, кешірші. Одан да сен өлтіре салғаным жақсы еді. Сосын павильнымен барып түрмеде отыра беретін едім. Тек арамызда ұл бар. Сол ұлымыз үшін сені бір жола кешірдім. Адамды сыйлау білмейді екенсің. Тағы да менің көңілімнен қалсаң, менен жақсылық күтпе. Ұқтың ба? Ұқтым, мені кешір. Енді ешқашан қайталанбайды. Мен бәрін түсіндім, Ғабитжан. Кешір мені, енді ешқашан қайталанбайды. Кешір. Айқас ханым, бір минутқа да жалғыз қалдырмай өзіңіз. Дәрілер әкелдіңіздер ме? Әкелдік. Тізімде басқаша жазылған еді. Басқа дәрілер ме? Бұл басқа дәрі. Әлде қайда күштірек. Мен Лондон мен Варендорфтағы мал дәрігерлермен онлайн конференция өткіздім. Міне мұнда қашан, қалай, қай жерде инъекция жасау керек, соның бәрі көрсетілген. Қай мөлшерде, қай уақытта салу керек. Мұнда бәрі жазылған. Оның үстіне тағы үстіне жағатын жақпа майы, дезинфекция жасайтын салфетка, бандаж, шприц, не керек бәрі бар. Екемізде жұмыс толы жатыр. Мына дезинфекциялық заттардың барлығын ана қазақ үйге кіргізіп тастадық. Жақсы. Сәтін салып, тек йод пен зеленканы ғана қолдансақ екен. Қалайым, солай болсын. Ескендір, мен несие берушілермен кездесуді белгілеп, келісіп қойдым. Қазір аздаған уақытта олар да кеп қалады. Енді қарызды шегере тұруды да сұрадым. Не болса да қазір көзбе-көз кездескен кезде, мен ойлайым барлығы шешіліп қалады. Мұның жақсы ғой, басқа мен адамға қалай ұнау керек екенін білемін ғой. Ендігісі, несие берушілердің басын айналдыру керек. Иә, дұрыс айтасыз, өздері де хабарласып жатыр. Мен барып күтіп алайын, ойымдамаңыз. Сәлем. Қандай күшті. Сендер не істеп үшіндер? Мен сендерді шақыртқан жоқ.
Шыңдар, мен кәсіз маңыз кезесуім бар. Оу, не деген ирония десеңш? Сенің маңызды деп отырған адамдарың, мені, біз. Өзіңде түсінген шығарсың. Біз сенің қарыздарының біраз мөлшерін сатып алдық. Да. Солай ма? Қыз балыққа салынғаным үшін кешірім сұрайым. Плестерға қанша дегенмен бизнес дегенде өкпелеріңіз болса, ұмыта тұрған дұрыс. Су ішесіздер ме? Жоқ, ішпеймін. Рахмет. Жалпы біле білсеңіздер, қатты бір қиын жағдайда емеспіз. Сәл күтсеңіздер, барлығынан құтыламыз. Сіздер де табыс табасыздар дегенде. Білейін деген, сіздер мен қанша пайыз қарызымды жаптыңыздар. 20, 30. 40 пайыз. Я, бөліп төлеуге мүмкіндік жоқ. Есесіне саған бір керемет ұсынысымыз бар. Біз сенің атқораңды сатып алғымыз келеді. Бе? Түсінікті. Бірақ бұл жоспарларыңыз іске аспайды. Я, мен бұдан да қиын жағдайлардан өткен. Енді бұның да бір шешім табылады. Иә, енді өзің білесің ғой, бізге уақытында ақшаны беріп отырсаң болды. Ал егер де бере алмасаң, онда жағдайың қиын. Айтпақшы, жылқыларының біреуін де сатып жүрем деп ойлаушы ма? Сенің барлық мүлкің арестте. Аяғын көтер, шприцті маған бер. Өзім салам. Рахмет. Кешірші мені. Гранатты атпауым керек еді. Сенің досың екенін ұмыт кетіппін. Өзімді ғана ойлаппын. Бұным дұрыс болмады. Өзімшіл болдым. Кешір алсын, кешірші. Сені сағынып кеттім, сіңілім. Кешіресің ғой, а? Мына ірімшіктерді сақталу мерзімі өтіп кеткен. Жеуге жарамайды. Тағы ма? Ғабитжан, бұл жерде кілең балалар жатыр ғой. Аясаң етті. Мен қабылдай беререм, бірақ енді мынаның бәрі... Шекерен, болды. Бәрі дұрыс. Сенімді адамдар азық түлік бұзылмаған деген. Яғни сырт қағазына мән бермей ақ қой. Оның үстіне мерзімі де жылдап өтіп кеткен тауар емес қой. Бір-екі күн ары кетсе, бір апта балалар жеп қояды. Артынан тағы сұрайды, көрде тұр. Мә,